Шучинск қаласындағы Жақсы 2 спорт базасында боксшылардың оқу-жаттығу жиыны өтуде. Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан облыстарының ең мықты болған шеберлері Бурабайдың саф ауасымен тыныстап, Қазақстан Республикасы спартакиадасының алдындағы дайындықтарын ширата түсуде. 4 жылда бір болатын еліміздің жазғы спартакиадасы әр облыс спортшыларының деңгейін бағамдайтын тартысты бәсеке. 5 облыстан жиналған боксшылар жауапты жарыстың бәсін жақсы түсінеді. Сондықтан кеңейтілген бағдарлама бойынша өтіп жатқан оқу жаттығу жиынының әр сағатын тиімді пайдалануда. Дайындығымыз енді жаман емес демеймін. Жақсы. Біздің енді майталман боксшыларымыз елге танылы Теміртас Жусупов, Оразбек Асанқұлов, Талғат Шайкен, Нағжан Бекзат деген ел танитын боксшыларымыз, дүниежүзі танитын әлем чемпионы. Сол енді осы спартакиада жақсы өнер көрсетті деп ойлаймыз. Бірнеше облыстың былғары қолғап шеберлерінің бірлесіп оқу жаттығу жиындарын өткізу сирек кездесетін жағдай. Осыны жете түсінген бапкерлер міне Жақсы 2 базасына өздерінің өңірлерінің ең мықты деген боксшыларын жинады. Жаттығу кеңейтілген бағдарламамен күніне 2 рет өтуде. Ақмола облысының боксшыларын жауапты жарыс алдындағы оқу жаттығу жиынында білікті бапкерлер Абзал Балтакескенов, Бақтияр Тұрғынбаев, Ерлан Ғазизов және Серікбай Біләлов дайындауда. Жаттығу күніне 2 мәрте өтеді. Оқу жаттығуымыз өте жақсы өтіп жатыр. Ал форма айырып жатырмыз. Балалардың бәрі жақсы формада, Аллаға шүкір. Шучинск қаласында өте жақсы бор. Басқа облыстың балалары келіп, сонымен дұрыстап спартакиадаға дайындалып чемпион атануға. Сол үшін тренировкасы дайындалып еңбек етіп жатырмыз. Апта соңында 5 облыстың боксшылары Бурабай баурайындағы оқу жаттығу жиынын аяқтап, Астанада 12 қарашада басталатын Қазақстанның жазғы спартакиадасына аттанады. Қалымбек Мұхамеджанов, Әлішер Шакубаев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат спорт.